Сириядан қайтарылған 14 қазақстандықтың әр қайсысы 10 жылдан 17 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Елордада өткен сот отырысында прокурор Қазақстанда тыйым салынған лаңкестік ұйым құрамында болған азаматтарға осындай жаза сұрады. Қауіпсіздік шарасының күшейтілуіне байланысты сот отырысы колония ішінде өтті. Айыпталушылардың арасында Даиштың Қатардағы жауынгерлерімен қатар әмір шеніндегі командирлер де бар. Сонымен қатар бір азамат тұтқындарды жазалау рәсімін телефонға түсіріп, желіде таратқаны үшін сотталып жатыр. Олар өздеріне тағылған айыптың басым бөлігін мойындағысы келмейді. Айта кетейік, жусан операциялар арқылы Сирия соғысына кеткен 595 қазақстандық елге жеткізілген еді. Оның 400-ден астамы балалар.